Аймак акпараттарына ойыссак, кала акимы Асылбек Шаменов Кошшыңырау ауылдык округуна карасты Абай жана Досан ауылдарына барып, халкка эсеп берди. Тургундардын да акимге айтары көп. Мындай жыйындын пайдасы сол, көпчүлүк өз өтүнүч тилектерин жыйын барысында тикелей айтууга мүмкүндүк алды. Кайгыны болсо шайлоодун алдында да келип, онун алдында да эсеп берип жыйылсыңыз да болсо, газдын кретин акшанын бөлүнгөнүн баарын айтып кеттиңиз. Онуңузга рахмат, катып куанып калды. Энди бизге нақты сұрақ сізге мынандай. Қай уақытта жұмыс басталады? Сосын оны қандай мердігер мекеме қолға алды? Сосын оның сызбасын құрылыс сөйлет құрылыс мекемелері сызбасын жасай ма, егер онда келетін? Проект жасайды ғой. Сол қалай жасалады? Оны халықпен ақылдасып шықса деген ұсыныс, бұл халықтың ұсынысы. Анақта отырып сызбай бізге халықтың ортасына кесіп өткені бізге трассаның бойына мынау Қараөлтөбе ауылды мекенінен сөйден бетке қалдырған сөйерден келеді деген әңгіме бар. Жалпылама негізі мен дұрыс айтып тұрмайдым, өйткені сөйерде көсап бар. Сосын ол енді трассаның жиегі іш жақ бет, сол жақ бетінде су қазір енді 10-15 күннен кейін су басады. Қай ағыменен келеді осы халықпен ақылдасса сызба жасайтын мекеме? Енді ол халық мемлекеттің ақшасына ие болғаннан кейін халық игілігін көру керек қой. Ол мысалы бір 50 жылға арналған болса, ол бір 20-30 жылда бітіп қалса бізге оның не қажеті бар? Солай емес пе? Сол үшін де оны халықпен ақылдасып, осы халықтан комиссия құрып, сол халықтың үлкендерімен ақылдасып, қай бетімен жүретсіз ба? Уайымдамаңыз, жаңа айтып отыр ғой, конкурс өтті, мердігер анықталды. Бізде Ремстрой деген мекеме сол жеңімпаз болып анықталды. Енді жаңа ағамыз айтып отқандай, оның график работасын бекітуіміз керек, план работы мезгілін бекітуіміз керек. Сосын енді жасалатын ол деген жаңа жобасы бар. Ол жобасы бекітілген, сызбасы мемлекеттік сараптамадан өткен, сол сызбамен принципиальный схемасы болады газдандыру жүйесінің. Вот сол картаны алып, ауыл әкімі сендермен екеуі отырып, халықпен презентацияны жасаңыздар. Мынағы жақтан мынау үлкен бізде агресс бар, сол жақтан подключение жасайды, кіреберісте головной газ распределительный пункт құрылады и ары қарай квартал іші жұмыстар жүргізілетін болады. Бірақ соның бәрі қалай жасалатыны, қай немен, жаңа ағамыз айтып отыр ғой, оның да айтатын жаны бар, сөзінде жаны бар. Ол мынау сол жағымыз жүретін болса, арықтарымыз бар, каналымыз бар, су басып кетеді, ертең кедергі болуы мүмкін дегенде, ол өте мәселе. Бұрын енді газ тартып жүргенде де бұндайға көп аяғымыз не қылып қалған байланып. Ана су болса траншеяны қаза алмай қалады, ол суға турбаны салғаннан кейін ішіне су кіріп кетеді дегенде осы мәселені ағамыз дұрыс айтып отыр. Құрылыста уже хабары бар дегенде. Абай ауылының халқын электр қуатының тапшылығы да мезеткен. Айтуларынша қас қарайса жарық сығырайып жиі өшіп қала береді. КТП деген баяғы совет үкіметінің кезіндегі нәрсе. Ол КТП-ның бәрі КТП-ен болатын уақыты болды уже. Мыңдық қоюға болады уже. Советтің адамы келісесің ба? 25 жылда негізі капремонт болу керек. Мен көшеме көшіп келгенмін, 80 жылы көшіп келгенмін. Қазір 2023 жыл. Уже 43 жыл болды. Өзгеріс жоқ. Біздің ауылда так, мен айтайын. 4 па, 5 па КТП бар болды. Ал ауылдың санының үйі оған көтермейді. Ауылдың светі жаңағы шырақ сияқты. Жел болса сөніп қалады, жаңбыр жауса сөніп қалады. Сол нәрсені жаңалау керек негізі ыңғайы келсе. Бұл енді тек қана осы елді мекен емес, өздеріңіз де білесіздер, кеше қыс айында бізде қаланың орталығында да осындай орын алды. Енді дұрыс, енді дүние болғасын, не болғасын, өзің ол дүние тозады, не қылады, уақытылы реконструкция жасап тұру керек. Енді оған біздің ауыл әкімімен бірлесіп жасаған жобаларымыз бар, толыққандай ауыстыруға. Өткен жылда да, биыл жылда да мына электрожүйелерін қайта жаңғыртуға біраз елді мекендерімізге жобаларымыз келіп жатыр. Сондықтан бізде алдағы уақытта оның бәрін жұмыс жасайтын боламыз. Ауылға ортақ және бір мәселе спортпен шұғылданатын орынның жоқтығы. Былтырғы жылда бір келген кезде бір айтылып еді осы мәселе. Спорттық комплекс, жабық спорттық комплекс. Соның сметалық құрылысы басталады, қаражат қаралды. Сол биылғы жылға пландарыңызда бар ма? Жабық кешен. Балаларымыз қалаға қатынайды, сабаққа үлгермей жатады. Сол бір спорттық кешен болса бізге. Біз деген оны қарастырып, жоба сметалық құжаттарын әзірлеуге біз дайын болдық. Оны предварительный сметасын шығардық. Дегенмен енді республика бұл жаңа республика бюджеттен ұсынысымызды береміз. Бірақ енді оған қарамастан біз кәсіпкерлермен жұмыс жасаймыз. Біздің елдің кәсіпкерлері бар.
Көп кәсіпкерлер бізге келіп жүр. Осы спорт комплексін жасасақ, салсақ деген. Соларға біз алдында бір-екеуін ұсынғанбыз. Енді оларда жаңа мемлекетпен жаңа жекеменшік әріптестік арқылы да ұсыныстарын қарап пысықтап оны белгіледі. Енді оның бәрін енді елде жаңа өздеріңіз айтып отырсыз ғой. Бірінші спортына жастарымызға нелер орын болсын деп біз спорт жаңа кешенін саламыз деп өздеріңіз ұсыныстарыңызды бердік. Енді алдағы уақытта ол жаңағы жеке кәсіпкерлер екі ойлы болатын болса біз оған қарамастан жаңағы республика бюджеттен қаржыландыру көздері бар. Соған жоба сметті кешегі предварительный сметімізді соны бекітейік, жасайық, экспертизадан шығарайық и келесі жылға ұсынайық. Қосшыңырауға қарағанда Қарауылтөбе ауылдық округінде инфрақұрылым мәселесі біршама шешілген. Газ, су, жарықтан проблема жоқ дейді. Дейтұрғанмен ауылдық клубтың құрылысы аяқсыз қалған. Ауылымызда әпәлемі клуб басталып тұрып қалды ғой. Кеше сізге дегеннен кейін ғана кешеден бері қозғалып жатыр. Соған көз қырыңыз салсаңыз сол клуб тезірек бітсе, обал ғой, қанша тіршілік. Қаражаты бәрі толық бар. Кеше енді бұның басталмай шамалы кешіккен бір айдай. Бұл жаңағы өтпелі не ғой жаңағы жоба ғой. Соның қаражаттары кеше республикадан қарап жаңағы договорында отырды қайтадан. Биылға аяқтайды осы екі үш айдың ішінде толық аяқтауға жұмыс жасап жатыр. Енді өте қажетті жаңа ғимарат, ертен мәдениет үйіміз болса, барлық осы жерде ұйымдар бар, жастарымыз бар. Солардың бәрі мүмкіншілік болады. Оның ішінде кітапханасы да болады, несі болады, білу. Барлық қандай ел болса, ол мәдениетінен басталады. Мәдениетіміз болмаса, ол болашағымыз да болмайды. Қала әкімі қайсы ауылға барса да түйткілдердің барлығынан хабардар екенін аңғартты. Әрбір мәселе жоспар жобаға енгізіліп, халықтың жағдайын жақсартуға барынша жұмыс жасалып жатқанын жеткізді. Алдағы енді жұмыстардың бәрін айтып келе жатыр, оны кезең-кезеңмен орындауға жұмыс жасап жатыр. Сондықтан бірлескен жұмыстардың бәрі осы халық игілігіне жетеді деген ойымыз бар. Сондықтан мынау келіп жатқан қаражатты салынып жатқан ғимараттарымыздың бәрі мынау ауыл әкімі соған мән беріп сапасына мән беру керек. Жаңағыда клубты айтып жатырмыз, ертең амбулаторияны айтамыз. Оны қанша халық деген 20-30 жылдан бері күткен несі. Сондықтан осы бұйырып несібесіне орай қанша жолдарымыз салынады, тротуарларымыз салынады, освещениеміз құрылады. Соны біз сапалы жасап алуымыз керек. Шаһар басшысының тұрғындармен кездесуі қала іргесіндегі өзге де ауылдарда жалғасады. Дәулет Сағит, Сырым Өтегенов, Тархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.